Саламатсыздар ма тыңдаушылар, бүгін біз Қазақстан Республикасының азаматтық пәнінің жалпы бөлімінен дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі біздің дәрістің тақырыбы меншік құқығы және өзге заттық құқықтар тақырыбына арналады. Дәрістің жоспары екі сұрақтан тұрады. Бірінші сұрақ – меншік құқығы және өзге заттық құқықтарға ие болу негіздері. Екінші сұрақ – мәжбүрлі түрде меншік құқығынан айырудың тәсілдерімен тоқтатылуы. Меншік құқығының пайда болуы. Меншік құқығы оның пайда болуымен заңдық байланыстыратын заңдық фактілер негізінде алынуы мүмкін. Яғни, азаматтардың иелігіндегі меншік құқы пайда болатын мән-жайлар осындай көрініс табады. Меншік құқын алуда бастапқы және туынды негіздерін шектеу өлшеміне, бір жағдайда еркіндік өлшемі, ал келесі бір жағдайда құқық, қабылдаушылық сай келеді. Оның соңғысына ерекше баға беріледі. Меншік құқының пайда болу негіздері екі түрге бөлінеді. Бірінші түрі бастапқы, екінші түрі туынды. Осыған тоқталатын болсақ, бастапқысына жататын талап деп мынаны айтамыз. Зат бұрын болмаған, және меншік құқы оның бірінші рет танылады. Немесе зат бұрын болса, меншік құқы оған бұрынғы меншік иесінің құқынан тәуелсіз жүзеге асады. Яғни, меншік құқы пайда болу үшін болатын іс-әрекеттер. Бастапқы әдіске келесілерді жатқызуға болады. Яғни, бұл жерде 10 түрге бөлінеді. Бірінші түрі жаңадан жасалынған мүлікке меншік құқының пайда болуы, екінші өңдеу, үшінші иелену мерзімі, төртінші жинауға не аулауға арналған көпшілік қолды заттарды меншікке айналдыру, бесінші түрі иесіз заттар, алтыншы түрі меншік иесі бас тартқан жылжымалы заттар, жетінші түрі өз бетімен салынған құрылыс, сегізінші түрі олжа, тоғызыншы түрі қараусыз жануарлар, оныншы түрі көмбе. Яғни осы меншік құқының ішіндегі бастапқы түрге бөлінетін негізгі әдістер. Осыларды біз қазір саралап өтеміз. Жаңадан жасалынып жатқан қозғалмайтын мүлікке меншік құқының пайда болуы. Яғни жаңадан тұрғызылған жылжымайтын мүлікке меншік құқы мемлекеттік тіркеу кезден бастап тіркеледі. Немесе туындайды. Яғни бұл жаңа затқа қолданатын міндеттемелер. Өңдеу шартта өзгеше көзделмегендіктен адам өзіне тиесілі емес материалдарды өңдеу арқылы дайындалған жаңа қозғалатын затқа меншік материалдарының меншік иесі алады. Яғни өңдеуді көп жағдайларда саралайтын болсақ, өңдеу дегеніміз меншік иесі алғашқы заттан бас тартқан заттарды өңдеуші тарап алып, оның жағдайын жақсартып, алғашқы күйге оралтып, оған қосымша материалдық шығындар шығарып, яғни өзі жағдайын жақсартқан екен, бұл затты өңдеп алғашқы күйіне оралту. Яғни осы кезеңдерде өңделген зат соны дайындаған адамның иелігіне болуы мүмкін. Егер өңдеу құны материалдардың құнынан едәуір асып кетсе, жаңа затқа меншік құқығын адал жұмыс істеп, өңдеуді өзі үшін жүзеге асырған адам алады. Яғни бұл жерлерде өңдеген адам оған қосымша материалдарға шығын шығарып, күш шығарып, яғни затты алғашқы жай күйіне оралтқан кезеңде меншік иесі өңдеген адам сол заттың меншік иесі ретінде танылады. Иелену мерзімі. Мүліктің меншік иесі болып табылмайтын, бірақ өзінің жеке қозғалмайтын мүлкінде 7 жыл бойы қараса, яғни иелену мерзімі, егерде жылжымайтын мүлікке қатысты адал, ашық, ұдайы түрде өзің мүлкінде қараған жағдай болатын болса, 7 жылдан кейін сол адамның иелігіне мүлікті біз өткізе аламыз. Немесе өткізуге болады. Өзге мүлікті кем дегенде 5 жылдан адал, ашық және ұдайы иеленген азамат немесе заңды тұлға ол мүлікке меншік құқығы иелену мерзімін алады. Яғни бұл жерлерде жылжымалы заттарға өз затындай ашық, ұдайы, адал түрде қараған жағдай болатын болса, 5 жылдан кейін сол адамның иелігінен сол заттар өтеді. Жинауға не аулауға арналған көпшілік қолды заттарды меншікке айналдыру. Яғни бұл жерлерде 6 түрге бөлінеді. Бірінші ормандарда, екінші бөгендерде, үшінші басқа да аумақта жидек теруге, төртінші балық аулауға, бесінші аң аулауға, алтыншы басқа да нәрселерді жинауға немесе аулауға жол берілетін ретте.
Яғни бұл көпшілік қолды заттарды меншікке айналатын, яғни заттардың бірі ретінде қарастырылады. Иесіз заттар, меншік иесі жоқ, немесе меншік иесі белгісіз зат, не меншік иесі оның меншігінен бас тартқан зат иесіз болып табылады. Яғни иесіз зат көп жағдайларда меншік иесі ол заттан бас тартуы мүмкін. Егер ол жылжымайтын мүлік болатын жағдай болатын болса, жазбаша түрде яғни бас тартқандығы туралы тіркелу керек. Ал енді жылжымалы заттар болатын жағдай болатын болса, меншік иесі алғашқы кезеңдерде яғни ол заттың меншік иесі яғни белгілі немесе белгісіз екендігі нақтыланады. Жергілікті атқарушы орган иесі жоқ жылжымайтын зат есепке алынған күннен бастап бір жыл өткен соң бұл затты коммуналдық меншікке түсті деп тану туралы сотқа талап қоюға жүгінеді. Яғни бұл жерлерде жаңағы меншік иесі заттарды жүзеге асыру үшін осындай міндеттемелер қажет. Меншік иесі бас тартқан жылжымалы заттар. Меншік иесі тастаған немесе оларға меншік құқығынан бас тарту мақсатымен өзгеше түрде қалдырып кеткен жылжымалы заттар, тасталған заттар тәртіппен басқа адамдарды өз меншігіне айналдыруы мүмкін. Яғни жылжымалы заттар көп жағдайларда меншік иесі өз еркімен ол заттан бас тартқандығы нақтыланып тұрғандығы көрініс табу керек. Құны 20 айлықтық есептік көрсеткішке сәйкес сомадан көрінеу төмен тасталған мүлік үш түрге бөлінеді. Бірінші металдың сынықтары, екінші жарамсыз өнім жатқан жер учаскесі, үшінші басқа да тасталған заттар. Яғни 20 айлықтық есептік көрсеткіштен төмен болған жағдай болатын болса, бұл заттарды тауып алған немесе алған адам өз иелігіне айналдыруға құқысы бар. Егер 20 айлықтық есептік көрсеткіштен төмен болса, өз бетімен салынған құрылыс, мемлекетке тиесілі жер, учаскелер болып қалып баспаған жерде құрылысты жүзеге асырған тұлғаға тиесілі емес жер учаскесінде салынған. Яғни өз бетімен салынған құрылыс дегеніміз, егер де ол зат немесе жер учаскесі мемлекеттің меншігі ретінде қалып баспаған жер учаскесіне кез келген жерге, яғни тұлға жылжымайтын мүлік ретінде тұрғын жай сабаған жағдай болатын болса, бұл кезеңдерде міндетті түрде өз бетімен салынған құрылыс. Әрбір салынған жер учаскесіне салынған тұрғын жайлар болатын болса, міндетті түрде оның құжаты болу керек. Яғни өз бетімен салынған құрылыс көп жағдайларда, яғни өз бетімен салынғандығына қатысты, егер мемлекет тарапынан талап еткен жағдай болатын болса, өз есебінен сол жер учаскесін босатып қоюға міндетті. Олжа дегеніміз біреудің меншігіндегі, иелігіндегі жоғалған заттың екінші бір адамның тауып алуы, яғни бұл жерлерде ол олжа деп саналады. Егер олжа тауып алған жағдай болатын болса, 30% сол табылған заттан заңды түрде сыйақы алуға құқымыз бар. Қараусыз жануарлар. Қараусыз немесе қаңғып жүрген, немесе қожайынның меншігінен әлде бір себептермен адасып қалған мал қолға үйретілген үй жануарын қараусыз жануар деп аталады. Яғни бұл жерлерде көп жағдайлары төрт түліктер жатқызамыз. Яғни меншік иесі бар, алайда үй жайынан адасып қалған жануарды жаңағы тауып алған адам, яғни бұл жерлерде жергілікті атқарушы органға хабардар етіп, ол туралы арнайы хаттама толтырылып, жергілікті арнайы органның өкілдері сол қараусыз жануарға уақытша күтім жасауына, қарап өлім жетіміне келіп соқтырмау үшін қарап күтім жасауға адамдар тағайындайды. Осы кезде оған меншік иесі табылғанша жем, шөбін, суын беріп тұрып, яғни меншік иесі табылғаннан кейін ол затты меншік иесіне қайтаруға міндеттенеді. Осы кезеңдерде, яғни жаңа қараусыз жануарды күтім жасап баққандығы үшін оған кететін шығын, яғни жем, шөбіне кететін шығынды өтейді, және де 30% сыйақы алуға құқысы бар. Көмбе дегеніміз, көмбе, яғни жерге көмілген немесе басқа әдіспен жасырылған меншік иесін анықтау мүмкін болмайтын, немесе Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес оларға құқынан айырылған ақша немесе өзге де бағалы заттар болып табылады. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 247 бабында осылай көрініс табады. Яғни көмбе тауып алған адам, яғни егер көмбе тауып алған жағдай болатын болса, оны міндетті түрде
жергілікті атқарушы орынға хабардар етіп, арнайы хаттама толтырылып, су жерлерде, яғни табылған көмбенің қай зат, қай кезеңде қолданыста болған зат екендігін анықтау мүмкіндігі сол сәттен бастап пайда болады. Көмбені тапқан адам осы көмбе құнынан 50% сый ақы алуға құқысы бар. Яғни табылған заттан 50% сыйақы ала алады. Яғни көмбені тауып алған адам. Немесе, егер де жаңағы меншік иесінің учаскесін басқа адамдар, яғни қазып жұмыстарын жүргізген кезеңдерде, яғни көмбе тауып алған жағдай болатын болса, міндетті түрде оның меншік иесіне қоса беруге міндетті, алайда тауыпқан адам мен меншік иесі заттан белгілеген сыйақы алуға құқықтары бар. Меншік құқығының тоқтатылу негіздері. Меншік құқығы меншік иесі өз мүлкін басқа адамдарға берген, меншік иесі меншік құқығынан бас тартқан, мүлік қираған немесе жойылған және заң құжаттарында көзделген өзге де реттерде мүлікке меншік құқығынан айырылған жағдайда тоқтатылады. Жалпы айтқан кезеңде меншік құқығы азаматтың иелігіндегі мүліктердің тоқтатылуы негіздерінен осындай жағдайлар көрініс табады. Туынды меншік құқығынан пайда болу негіздеріне. Меншік иесі құқығын алуда бұрынғы меншік иесінің құқығына тәуелді болумен сипатталады. Меншік құқығындағы туынды негіздерін пайда болу негіздері, яғни төрт түрде көрініс табады. Бірінші түрі сатып алу, сату, екінші айырбас, үшінші сыйға тарту, төртінші түрі осы мүлікті иеліктен айыру туралы өзге де мәміле негізінде жүзеге асады. Яғни көп жағдайларда меншік иесі мүлікті сатып алуға немесе сатуға, айырбастауға, сыйға тартуға құқықтар мен міндеттері бар. Яғни азаматтық қатынасқа өз атынан қатысқан кезеңде осы міндеттемелерді жүзеге асыра алады меншік иесі. Туынды меншік құқығынан пайда болу негіздері, яғни алты түрге бөлінеді. Бірінші реквизициялау, екінші тәркілеу, үшінші жер учаскесін алып қоюмен байланысты қозғалатын мүлікті мәжбүрлеп иеліктен шығару. Төртінші түрі күтімсіз ұсталған тарихи және мәдени ескерткіштерді, мәдени құндылықтарды алып қойған жағдайда. Бесінші мемлекет меншігіне алып қойған жағдайда. Алтыншы заңнамалық актісінде көзделген жағдайларда шартта және тәртіпте пайда болады. Реквизициялау дегеніміз дүлей апаттар, авариялар, жұқпалы аурулар, індеттер, соғыс жағдайларында, іс-қимыл кезеңінде немесе соғыс уақытында және төтенше сипаттағы өзге де жағдайлар болған ретте мүлік қоғам мүддесі үшін мемлекеттік органдар шешімі бойынша Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген тәртіппен жағдайларда меншік иесінен оған мүліктің құны төлене отырып алып қою мүмкін. Яғни реквизициялаудың аталған жағдайлар көрініс тапқан кезеңдерде. Көп жағдайларда дүлей апат, яғни табиғат құбылыстары орын алған кезеңде жер сілкінісі, су тасқыны, өрт қаупі немесе індеттер жайлаған кезеңдерде немесе соғыс жағдайларында реквизициялау күшіне енеді. Тәркілеу дегеніміз Қазақстан Республикасының заңнамалық актілерінде көзделген жағдайларда мүлік меншік иесінен әкімшілік немесе қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін санкция түрінде сот тәртібімен өтеусіз алып қою мүмкін. Бұл яғни тәркілену мүмкін. Яғни тәркілеу азаматтың иелігінде меншікті тек қана соттың шешімі сәйкес тәркіленеді. Қалған тараптар ондай міндеттемелерді жүзеге асыра алмайды. Күтімсіз ұсталған тарих және мәдениет ескерткіштерін, мәдениет құндылықтарды алып қою Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес ерекше бағалы әрі мемлекет қорғайтын тарих және мәдениет ескерткіштерінің мәдени құндылықтарының меншік иесі бұл ескерткіштер мен құндылықтарды күтіп ұстамай, бұл олардың өз мәнін жоғалту қатерін төндірген реттерде мұндай қазыналарды мемлекет меншік иесінен сот шешімі бойынша сатып алу арқылы алып қояды. Немесе жария сауда саттық та сатылуы тиіс. Мемлекеттің меншік келесі мемлекеттің меншігіне алып қою. Меншік құқығы тоқтатылған кезде, егер Қазақстан Республикасының заңдарында өзгеше белгіленбесе, мүлік оның нарықтық құны негізінде алынып отырып бағаланады. Яғни мемлекеттің меншігінде, яғни мемлекет, яғни
азаматтың иелігіндегі меншікті алып қоюға кез келген жағдайда құқы бар. Алайда мемлекеттік жаңа мемлекет меншікті алып қойған жағдайда меншік иесі мемлекет өтемін төлеу арқылы алады. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 260-шы бабына сәйкес меншік иесі өзгенің заңсыз иеленген өз мүлкін талап етуге құқысы бар. Меншік иесі өзінің иелігінде мүлікті тек өзі иеленеді, пайдаланады немесе билік етеді. Алайда басқа тараптар иеленген жағдай болатын болса, заң арқылы оның құқықтары мен мүдделері қорғалып, өзінен алынған мүлікті қайтарып алуға құқықтары бар. Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі дәрісіміз осымен таман. Назарларыңызға рахмет. Келесі дәрісте жолыққанша.